саламатсыздар ба? Бекмамбет Османов атындағы Джалалабад мемлекеттік университеті, Джалалабад колледжі, БКМ бюджеті консейіз тайпасының студенті Чопонбай қызы Самар ба? Предмет, педагогика предметі, оқытушы Айдарова Нуржамал Ақжоловна. Балоның түрлері бойынша ең чоң теманы өтіп, қайтарым байланыш алу үйретінде жасаған өз алдынша ешім. Оқучының жетішкендіктерін бағалау принциптері. Мектеп тұрмышында оқучыларды бағалау бұл негізгі рөлді ойнайды. Алардың шықтандырусына өбілгі түзет. Қалыптандырушы бағалауының компоненттері. Жеке оқып үйрену процесінде оқучылардың активті қатысушысы, өзін-өзі жана бірін-бірі бағалау, оқу процесінде оңдап түзу, оқучылардың шықтандырусына байланышты тигізген тәсірі, қайтарым байланыштарды жасау болып саналады. Бағалауының түрлері диагностикалық бағалау, жиынтықтаушы бағалау, қалыптандырушы бағалау болады. Диагноздаушы бағалау – мұғалім бір қандайдыр оқу предметін стадиясында оқу процесін андан ары тура ойыштырусы үшін оқушының алған білімі, білгіштігінің деңгейін бағалау ішмердігі болып саналады. Қалыптандырушы бағалау – қалыптандырушы бағалау күн сайын әр бір сабақта қолданылады. Оқучының оқыған түшінісін қалыптандырушы бағалауының түрі ықмалары қолданылып менен. Сабақ ұчырында бір нече жолы текшерілет. Қалыптандырушы бағалау бақ қойу үшін емес, көйгілерді анықтау үшін ғана натижада. Жиынтықтаушы бағалау бұл оқу процесінде тегіл же бұл этабын жиынтықтау үшін қолданылушы бағалау болып есептелінеді. Мен бұл Джалалабад колледжінде оқығаныма сыймықтанамын.